Qani bolalar, bәріміз бері қарай жиналайық. Балалар, бүгін біз қазақтың ұлттық ойыны теңге ілу ойынын ойнаймыз. Олай болса балалар, біз екі топқа бөлініп теңге ілу ойынын бастаймыз. Балалар, теңге ілу ұлттық ойыны жылдамдықта екі топқа бөлініп. Балалар, міне теңгелерден астарды ашып тастайық, бетте қоржыннан дағы мына қасықпен бақшаларға апарып саламыз. Балалар, мына жерде ашықтар ашылып жатыр. Балалар, олай болса, біздер екі топқа бөлінді. Мына бірінші топ сұңқар тобы, екінші топ тұлпар тобы. Міне, қараңыздаршы балалар, жердегі қорапшаларға саламыз. Міне, сұңқар тобы мында келіп саламыз. Тұлпар тобы мына қорапшаға келіп саламыз. Балалар, олай болса, ойымыздың шарты, қолымызға асықты аламыз, жерден асықты бір-бірлеп алып, мына жердегі қорапшаға саламыз. Әркім өз тобына салады. Олай болса, балалар, қазір дайындаламыз. 1, 2, 3 деймізді бастаймыз. Мына жарысымызды бастаймыз. 1, 2, 3. Соқпайық бірімізге. Балалар, жарысқа дайындаламыз. Балалар, қорапшамыздағы асығымызды бірінші сұңқар тобы бастап санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мә, сұңқар тобымыздың асығы сияқты балалар. 11, 12, 13. Асық болып балалар, сұңқар тобынікі айталық. 13. 10 асық болды. Ал балалар, енді тұлпар тобымыздың асығын санаймыз. Неше асық бар екен? Қарайық қорапшамызда. 1, 2, 3, 4, 5, Жарайсың. 6, 7, 8. Балалар, қай тобымыздың асығы көп екен? Сұңқар. Балалар, көріп тұрғанымыздай, сұңқар тобы жеңіске жетті. Балалар, бүгін біз қазақтың ұлттық ойыны теңге ілу ойынын ойнадық. Барлығыңыз өте жақсы қатыстыңыздар. Ерікті, жылдам, ұйымшылдықпен қатыстыңыздар. Жарайсыңыздар балалар. Балалар, бүгінгі сіздерге ойнаған ойыныңыз ұнады ма? Я. Несімен ұнады балалар? Айта қойшы, ай. Қасықпен асықты тасыған ұнады. Маған асықты санағаным ұнады. Ой, жарайсың.